Түркияда депутаттардың түн ұйқыларын төрт бөлген парламенттік сайлау аяқталса, бізде оқушы, мұғалім, ата-аналарды сарсаңға салған ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталды. Сәрінжіпов басқаратын білім және ғылым министрлігі қорытындысын жариялап та үлгерді. Директорға көз сала отырыңыз. Биыл 124346 түлек алтын ұя мен мектептермен қоштасты. Оның 88000-дайы, яғни 71%-ы емтихан тапсырамын деп өтініш білдірген. Бірақ олардың шамамен 5000-ы белгісіз себептермен тестілеуге бармаған. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеудің орташа балы 79.5 балл болды. Ал межелі 50 балдың 15368 түлек жинай алмады. 100 балдан жоғары алғандар саны 14420, немесе 17%. Ал 11 жыл оқып, көңілге тоқып, алтын белгіге үміткер балалардың 2000-нан астамы үміт тақтады. Ал ең жоғары бал 125-ті Астана, Алматы, Тараз, Батыс Қазақстан және Оңтүстік Қазақстан облысынан барлығы 5 түлек жинаған. Әрине, тест болғасын ұшусыз да болмады. Биыл 51370 заң бұзушылық тіркелді. Салдарынан 48 түлек аудиториядан шығарылды. Осы жылдың тағы бір ерекшелігі 12 жылдық білім беретін мектеп оқушылары тест тапсырды. Олардың орташа ұпайлары 82. Ал ұлттық тестілеу орталығы келер жылда біраз жаңашылдықтар болады дейді.